Алматы облысында сусыз, жолсыз және көгілдір отынсыз отырған ауыл бар. Талғар ауданына қарасты Қайнар елді мекендегі ауыз су құдығы қазір мемлекеттің емес, жекенің қарамағында. Сол себепті тұрғындар су жиналатын мұнарамыз тозып кетті. Әп сәтте құлауы мүмкін деп шағым айтып отыр. Олар қараусыз қалған жерге бәз біреулер келіп, у шашып кетсе де хабарсыз қалатындарын алаңдайды. Мәселенің жай-жапсарын әріптесім Рүстем Айткармай тарқатады. Бұл қайнарлықтардың ауыз су алып отырған жалғыз құдығы. Артезиан суы 280 метр тереңдіктен келіп су мұнарасына жиналады екен. Ал оның жағдайы мүлден ашар. Құбырларының тозығы жетіп, таттанып тіпті шіруге айналған. Айналасы қоршаусыз тұрған құдықтан төнер қауіп көп дейді тұрғындар. Бәрі келет, частныйлар келет, істейміз бәрін қатырамыз дейді, бірақ ешқандай одан нәтиже жоқ. Бізді қыс болса су қатады. Мына өзі 4 этаждық 2-3 үйіміз бар. 2-3 үйдің өзінде екінші этаждан ары қарай су көтерілмейді. Ал біз мына төменде тұрған адамдардың үй жағына су өте нашар келеді. Жазды күні су жүде нашар келеді. Су өші бәріміздің су проблема. Қайбір жыл қатты суық болған кезде башняда жарылған, су қатқан, біз почти көктемге шейін сусыз отырдық. Тұрғындардың айтуынша тіршілік нәрін үзбей алып отыруға арналған сорғы да жыл сайын бұзылады екен. Ал ауылдағы 300 отбасы сусыз қалмауы үшін елді мекен азаматтары өз қалдаларынан қаражат жинап, олқылықтың орнын толтыратын көрінеді. Мінекей қымбатты көрермен, біз дәл қазір ауылда орналасқан 4 қабатты үйлердің бірінде тұрмыз. Тұрғындардың сөзіне сүйенсек, ауыз су жаз мезгілінде тек бірінші қабатта ғана болады. Қазірдің өзінде, міне байқағандарыңыздай, су ағып тұрған жоқ. Сағат таңғы 9-ға дейін арнайы құтыларға су жинап үлгерсеңіз, үлгердіңіз, үлгермесеңіз түнгі 12-ні күту қажетті. Қайнар ауылы барлық жерінде жекеменшік жерлер болуына байланысты, ол 80 сотый 1 гектарға дейін жер телімін алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір жекеменшік қожайындардан жерді оқсылердің орнына жер беріп, сол жерді үкіметтің халықтың керегіне пайдалануға, соны алуға жұмыстар жүргізіліп жатыр қазір. Ол жер телімдер шешілгеннен кейін барып, жысықы мемлекеттік сараптамадан өтеді, сонан кейін құрылыс жұмыстарына қаражат қарастырылады. Әкімнің сөзіне сүйенсек, жобалық сметалық құжат 2024 жылы толықтай дайын болады. Ал келер жылы құрылысқа қаржы бөлініп, су мәселесі шешіле бастайды деп сендірді ол. Бұдан бөлек ауыл тұрғындарын мазалап отырған мәселе газ тапшылығы. 2022 жылы қолданысқа берілуі керек болған жоба құрылысы тағы 2 жылға созылып кеткен. Сондай-ақ қайнарлықтар Көктал ауылына тартылатын қосымша құбыр ауыл ішімен емес сыртымен өткізілсе деген тілектерін жеткізді. Облыс бізге бір көз қырын салса екен деп отырмыз. Осы газымызды реттеп, жаңа ауылдың ішінен өтіп атқан үлкен қысымды газды сыртқы жолменен алып кетсін. Біздің бар өтінішіміз сол. Егер болмайды екен, халық осы дүрлігуін қоймайды. Жергілікті әкімдіктің сөзіне сүйенсек, газ тарту жұмыстары 98% аяқталып қойған. Біткен шаруа 15-ші шілдеден бастап қолданысқа берілуі тиіс. Тұрғындардың көтеріп отырған сұрағы Көктал ауылының газы осы Қайнар ауылындағы ШРП-ға қосылу керек болған средний давление. Тұрғындардан наразылық туындап жатыр ауылдың ішімен тартпауға. Ол орташа қысымды газ трубалар болғандықтан ол мемлекеттік сараптамадан өткізген, ол былай айтқанда тұрғынның денсаулығына қауіп төнетін емес. Жер асты тартылу керек. Проекті де солай белгіленген мемлекеттік сараптамадан өткен ол. Ауылда қордаланған мәселе мұнымен бітпейді. Түйіні тарқамай шешімі табылмаған тағы бір жайт шұрық тесік жол. Нақтырақ айтсақ, 10 шақырымдық трассаның 450 метріне ғана асфальт төселген екен. Соның салдарынан жұрт жаңбырда лай кешіп, ыстықта шаң жұтуға мәжбүр. Алайда жергілікті билік су мен газ мәселесі толық шешіліп біткенде ғана тегіс жол салынатынын мәлімдеді. Рүстем Айткарым, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.